сәлем достар сой рецепт каналынан қош келдіңіздер бүгін біз сіздермен ерекше дәмді әрі оңай жасалынатын малибу салатын дайындайтын боламыз мерекелік дастырханға қандай салат дайындауды білмесеңіз мінде түрде осы салаты дайындап көріңіз үй үшіңізге және қонақтарыңызға өте қатты ұнайтынына сенімдімін ал енді салаттың қалай дайындалатынын көріп бастамас бұрын каналға тіркелмеген болсаңыз видеонасында астында подписаться батырмасын басып тіркеліп алыңыз салатқа керекті ингредиенттердің барлығы жетімді ингредиенттер бізге керекті заттар қызанақ қияр салат жапырақтары Қытырлақтынан майыныз, майонез ірімшік пісірілген тауық еті және де осында етіп пісіріліп алынған жұмыртқа жұмыртқаның сарысы мен ағын жақсылап араластырып тұз сеуіп блинчикке ұқсатып табада пісіріп аласыздар екі жағында пісіріп алу қажет сондай ақ достар кейбір адамдар мына жұмыртқа блинчигін қоспайды оның орнына консервіленген жүгері қосады бірақ маған дәл осы ингредиенттермен жасаған ұнайды сондықтан егер қаласаңыздар сіздер консервіленген жүгері қоссаңыздар да болады ал енді салаттың дайындалуына көшейік бірінші болып салат жапырақтарын кесіп аламыз барлық ингредиенттерді бұрыш етіп кесу керек достар кесіп жатқанда майда етіп турасаңыздар да болады бірақ маған ірілеу ә, орташа ірі болғанын ұнайды келесі болып қиярымызды турап аламыз бұны да бұрышты етіп тураймыз келесі болып тауығымызды турайық қызанақ пен ә, жұмыртқа блинчигін мен ең соңында турайым өйткені қызанақ су шығарады және де басқа ингредиенттердің ә, сулары блинчикті жібітіп жіберуі мүмкін сондықтан ол екеуін соңында тураған дұрыс тауығымызды бұрышты етіп турап аламыз келесі болып ірімшігімізді тураймыз ірімшікті де төртбұрышты етіп тураймыз негізінде салатқа достар кез келген өздеріңізге ұнайтын ірімшікті қоссаңыздар болады қаласаңыздар бринза да қоссаңыздар болады енді қызанақты турап алайық қызанақтың керек емес жерлерін әрине алып тастаймыз және де оны да төрт бұрышты етіп турап шығамыз ал енді ең соңғы болып блинчигімізді турап шығатын боламыз алдымен ұзын сызықша етіп турап алайық одан кейін төрт бұрышты етіп турап шығамыз блинчикті қуырып жатқан кезде табаға көп май құюдың қажет жоқ өйткені блинчигіміз қатты майлы болып кетеді табаға тек қана майды кішкене жағып шықсаңыздар сол да жеткілікті барлық ингредиенттерді турап болдық енді кішкене тұз сеуіп және де майонезімізді салып араластырып шығамыз майонезді керекті мөлшерде қолданасыздар ал енді әдемілеп тарелкаға салып бетіне қытырлақ нанды сеуіп әсемдеп шығасыздар міне салатымыз да дайын болды түрі де өте әдемі салат өте ерекше салат дастарханыңызда бірінші болып таусылып қалатын салат болады достар сіздерге рецепт наса, видеоға лайк басып видеонасында астында комментарийға жылы лебіздеріңізді білдіріп маған қолдау білдіріп қойсаңыздар өте қуанышты боламын каналға тіркеліп алсаңыздар сіздерге ерекше дәмді салаттар және тағамдар түрлерін ұсынып отыруға тырысатын боламын сау болыңыздар